Ел жаңалықтарына ойысайық, алматылықтар ай күндісі бесі бойынша кіретін жаңа жыл мерекесін атап өтті. Сольналь деп аталатын мерекелік шырада ауқымды концерттік бағдарлама ұсынылды. Корей халқының мәдениетімен дәстүріне арналған жәрменке ұйымдастырылды. Көрермен Корей өнерінен сусында ұлттық әндер мен қойылымдарға куә болды. Концертте құрметті қонақ болған Алматы әкімі Ерболат Досаев дүйім жұртты айтулы күнмен құттықтады. Я искренне рад поздравить вас с наступлением Нового года. Сіздерді ай күнтізбесі бойынша келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Сольналь мерекесі жаңарудың символы, тазалық пен жақсылыққа деген үміттің белгісі. Отбасылық мереке саналатын бұл күн ұрпақтарды сабақтастыруға мейірім мен құрметке үйретеді. Бұл үлкен жанұядай болған біздің Алматымыз үшін де маңызды. Сольналь мейрамы 1989 жылдан бері ауқымды түрде аталып өтеді. Республика сарайында ұйымдастырылған іс-шарада 400-ден аса әртіс өнер көрсетіп, көрермен ықыласына бөленді. Исполнилось 85 лет жизни корейцев в Казахстане. Ай күнтізбесі бойынша шығыс халықтар үшін сакралды саналатын жаңа жыл келіп жетті. Сондай-ақ кәріс диаспорасының Қазақстанда өмір сүріп жатқанына 85 жыл. Корея мен Қазақстан республикалары арасындағы дипломатиялық қатынасқа 30 жыл. Корей театрына 90 жыл толып отыр. Сондықтан ауқымды концерт ұйымдастырдық.